Сәлеметсіздер ме оқушылар, қалдарың қалай? Біз енді төртінші сабағымызды бастаймыз. Балалар, төртінші сабағымыздың тақырыбы ол алдыңғы өткен сабақтарға жұмыс, қуат, энергия, сосынген қарапайым механизмдерге есептер шығару. Бұл сабақ 2 сағат болады, то есть төртінші сабақ и бесінші сабақ тоже есеп шығару болады. Сондықтан жазып қоямыз, төртінші сабақ есептер шығару, да? Есептер шығару. Но бірінші есеп біз Кронгард деген жаңағы кітаптан шығарамыз. Но есептің өзін көрсетем. Есептің нөмірі 770. 770 есептің нөмірі. Есепті көрсетем, қандай есеп екен. Вот міне. 770-ті, да? Бітет ұзындығы 4,5 метр, биіктігі 1,5 метр, көлбеу тақтайша мен массасы 30 кг жәшік жоғары көтерілді. Жәшіктің тақтайшаға үйкелу күші, үйкеліс күші деген сөз ғой, 200 ньютон. Пайдалы және толық жұмысты тап, сосын кейін тақтайшаның пайдалы әсер коэффициентін есептеңдер деген есеп. Осы есепті шығарып көрейік, да? Бұл көлбеу жазықтыққа берілген есеп. Сондықтан бірінші берілгенін жазамыз. Берілген ел тең 4,5 метр. H тең болады 1,5 метр. Массасы дененің 30 кг. Үйкөліс күші, үйкөліс күші ол 200 ньютон. Табу керек дейді бізге. Біз табуымыз керек. А пайдалы жұмысты табу керек. А толық жұмысты табу керек. Және пайдалы әсер коэффициентін табу керек. Егер суретін сатын болсақ, балалар, бұл суреті былай, да? Мына жаңа көлбеу жазықтық. Мына көлбеу жазықтықтың биіктігі H. Мына оның ұзындығы L. Көлбеу жазықтықтың ұзындығы. Мына денені жоғары қарай сүйрейміз, да? Естественно, бір қалыпты жылдамдықпен сүйрейміз. Еп тарту күші сонда біздің еп үйкөліс күшіне тең болады. Еп үйкөліс күшіне тең болады. Осыдан енді пайдалы әсер, а пайдалы жұмысты табайық. А пайдалы жұмыс ол тең болады. М, G, H-қа тең болады, да? Орнына қоятын болсақ 30. Көбейтілген 10, көбейтілген 1,5 тең болады 450 джоул болады. Бұл пайдалы жұмыс, да? Енді еп тарту күшіміз біздің еп үйкөліс күшіне тең. То есть еп тарту күші үшін еп үйкөліс күшін шамасын алады деген сөз, да? Сонда А толық жұмысын ол еп тарту көбейтілген L, еп тартудың орнына үйкөліс күшінің мәнін аласың, еп үйкөліс көбейтілген L тең болады. Орнына қоямыз жаңағы 200 көбейтесің 4,5 тең болады 900 жоул болады. Бұл біздің жаңағы толық жұмысымыз. Енді пайдалы әсер коэффициентін табатын болсаң, пайдалы әсер коэффициенті А пайдалыны бөлеміз А толыққа, да? Орнына қоямыз 450 бөлесің 900-ге тең болады 0,5, немесе пайдалы әсер коэффициенті 50% болады деген, 100-бен көбейтсең 50% болады. Бұл біздің бірінші есебіміз, да? Тағы да осы Кронгардтан екінші бір есепті шығарып көрейік. 777 дейді. 777 деген есеп. Мына есептің бірінші оқимыз жаңағы қандай екенін берілгенін, да? Бітеді ме? 777. Деді, салмағы 20 ньютон, жылжымалы блоктың көмегімен жіптің бос ұшына 210 ньютон күш түсіріп, массасы қандай жүкті көтеруге болады. Үйкөліс есепке алынбайды. Үйкөліс күшін есепке алмай ақ қойыңдар. Бұл жерде бізде көбінде блоктың салмағы не ескерме деп беріледі. Ал мына жерде ол ескеріліп тұр. Блоктың өзінің салмағы 20 ньютон. Жіптің бос ұшынан тартатын немесе еп тарту күшін 210 ньютон екен, да? Ал үйкөліс жоқ деп есептеңдер. Үйкөліс жоқ деп есептеп
табу керек. Канча жүктү көтөрүүгө болот дейт. Эми жүктүн массасын табу керек. Энди эгер сүрөтүн сатын болсок, сүрөтү булай барат деген сөз э балдар. Бут мына жерде жылжымалы блок, жылжымалы блок. Кысына жылжымайтын блоктон бир үстүк кайын бүтүп, мына жаңагы эп тартуу күчүбүз биздин. Жүктү мына жергилейбиз да. Эм деген массасы бар жүк. Буган жаңагы ауырлук күч асир этет, эм жи деген да. Эм жи деген. Жылжымалы блок бар болгондуктан бул жерде э балдар. Жылжымалы блок бар болгондуктан бул биз билебиз күчтөн 2 эсе утамыз да. Күчтөн 2 эсе утамыз. Күчтөн 2 эсе утамыз. Сонтан он бит жазып койгула. Эп тартуу тең болады. Блоктун салмагы кошулган MG күчтүн жүктүн салмагы бөлүм сон 2 да. Ну, ондо ошо теңдүүлүк чечебиз. Сон MG тең болот 2 FT минус салмагы блоктун. Ошондон массаны табатын болсоң, сразу сандык менен коёк да. 2 көбөйтүлгөн 210 азайтасың 20 бөлүсүң 10га бөлүсүң 10га тең болот 40 кг. Ну, жалобы 40 кг болот экен. Бул биздин экинчи эсебибиз. Теперь үчүнчү эсепти чыгарып көрөйк. Үчүнчү эсеп. Үчүнчү эсептин номери ол 779 деген. 779. Эсептин берилгенин окуйбуз мына жерде. 779-да. Булай дейт да. Бүтөдү. Но сүрөт берилген мына. Мындай сүрөт э. Осында айтат мине. Б темир аркан. Мына жерде, мына жерде Б темир аркан 10 кН күч менен керилүү үчүн А темир арканга, А темир аркан деген булай мине. 182-нчи сүрөт боюнча кандай күч түшүрүү керек дейт. Сиз сүрөтүн карап аласыңдар да. Бұның сүреті бар деп есептеп, сүретін қайтан сызбайық. Сразу есептің шығарылуын жазайық, да? ЭП арқанға түсетін күш 10 кН, да? Ал Т дегеніміз жіптің керілу күші, ол жаңағы ЭП-ны бөлеміз 2-ге. Өйткені 2 жіп тұр ғой жерде. 2 жіптің 2 жағы үшіне, әрқайсына, то есть 5 ньютонмен 5 кН күч түшөтүн болсо, онда жалпысы 10 ньютон болот дейбиз. Осыдан энди Т-ны табайык. Т тең болот 2 ФА-на. Осыдан ФА-ны табатын болсоң, ФА тең болот 5 бөлүнгөн 2 болот. Немесе ол 2,5 кН болот экен да. Бул бир эсеп. Келеси эсеп бизде балдар, я 785 деген эсепти чыгарабыз. 785-чи эсеп. Тоже Крамгардтан чыгарабыз, да? Эсептин берилгенин көрсөтөм. 785-тин да бүтөт. Массасы 245 кг жүктү, индикпен 6 см бийиктикке бир калыпты көтөрөдү. Сонда индиктин узуну 500 ньютон күч түшүлөдү. Ал осы күш түскөндүктө 0,2 0,3 метрге төмөн ауысты. Индиктин пайдалы эсер коэффициентин эсептеңдер деген эсеп. Бул эсепти чыгаратын болсок М тең болот 245 кг. H1 тең болот 6 см. Эп тартуу күчүбүз 500 ньютон. H2 бізде 0,3 метр. Пайдалы эсер коэффициентін табу керек. То есть пайдалы эсер коэффициенті тең болады MGH1 бөлесің ETH2. Орнына сандық мәндерін қоямыз. Да? Орнына сандық мәндерін қоямыз. Сонда 245
10 kubitüsün 0, 0, 6 bölümüz 500 kubitüsün 0, 3 тең болады 0, 98 немесе 98 пайыз болады. Дәп, үйде балалар, үйде. Үйде. Үйге 767 778 сосын кейін оқулықтан 174-ші беттегі жаттығудың біріншісі есебін шығару керек. Бірінші 778, 76, 70, 67-терді көрсетем. 67. Вот 67-ші есеп 767 да. Өздерің оқып аласыңдар. Одан кейін 778. 778 мен бір жалғасында екінші жалғасы мына жақта. Оқылық, иә? Енді оқылықтан 174-ші беттегі 174-ші беттегі жаттығу бірінші есебін болды. Жаттығудың бірінші есебі. Осы есептер шығарып келесіңдер балалар. Сонымен біздің бұл сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сау, сәлемет болыңдар.